Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдаудармада Айгүл Шымашқызы. Бүгін Абай күні 10 тамыз, ұлы ойшылдың туғанына 175 жыл толды. Мерейлі датада еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Бас ақынға мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та мақала арнады. Егемен Қазақстан газетіндегі жазба «Абай рухани реформатор» деп аталады. Президент ұлы ақынның ұлағаты әлі күнге дейін маңызында, құндылығында жоғалтпағанын атап өтті. Өкінішке қарай Абай айтқан бес дұшпаннан арылып болған жоқпыз. Азаматтарымыздың арасында жалқаулық пен сөзуарлық жиі кездесетіні қынжылтады. Бұлар бұрынғыша тойғымарлықтан тартынбай, күнделікті тынымсыз тірлікті дәріптеудің орнына, әрбір қоғамдық оқиғадан саяси астар іздейді отырады. Абай халықты той-тойлауға емес, еңбек етуге, рухани кемелденуге шақырды. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Сондай-ақ сол заманғы Абай ілімі бүгінгінің бірқатар бағыттарымен сабақтас екенінде айтылады. Мәселен, білім, тәрбие, жаңа кәсіп игеру және ынтымақ мәселесі. Абай әрдайым қоғамның береке бірлігін арттыруға ден қойды. Ол біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деп елді татулыққа шақырды. Осындай артына сарқылмас мұра қалдырған хакім даналығын ұрпаққа ұғындыру және дәріптеу азаматтық парызымыз, деді президент. Абай әлем ақыны шығармалары жалпы адамзаттық құндылықтарға толы. Қай халықта ақын еңбектерін жоғары бағалайды. Бұл ұлы ойшылды жер жаһанға танытушы зерттеушілердің еңбегі. Бүгінгі мерекеде мемлекет басшысы Абай мұрасын насихаттап жүрген бірқатар шетелдік азаматты марапаттады. 11 ғалым мен аудармашыға 2-ші дәрежелі достық орден табыстады. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі өз парақшасында жариялады. Құрметке бөлінгендер қатарында Мысыр Араб Республикасы, Бразилия, Түркия, Германия, Қытай, Ресей сынды мемлекет өкілдері бар. Қазақстанда коронавирусты жұқтыру өсімі тоқтады. Жағымды ақпаратты еліміздің денсаулық сақтау министрлігі өкілі мәлім етті. Осылайша еліміз ең күрделі кезеңді артта қалдырды. Бірақ жеткен жетістікке қуанып босаңсуға болмайды. Ендігі міндет індетті жұқтыру мен өлім көрсеткішін одан әрі төмендету. Осы ретте ведомство барша қазақстандықтарды қауіпсіздік талаптарын бұлжытпай орындауға шақырды. 5 апталық карантинде ауруханадағы жатын орындар 60%-ға, оның ішінде жансақтау бөліміндегі орындар 58%-ға босаған. Бірақ арқаны кеңге салу жоқ. Сондықтан ұлт денсаулығына жауап беретін ведомство 15 тамыздан бастап тағы да 2 айға жетерлік қор әзірлейді. Күзге дайындық. Стационардағы 200 мың науқас үшін 50 түрлі, амбулаторлық жағдайда ем алатын 1 миллион науқас үшін дәрі-дәрмектің 5 түрі сатып алынбақ. Сырқаттанып вирус жұқтырып деп күдіктенсеңіз, тіркелген поликлиникаңызға барып қаралсаңыз болады. Егер вирус жұқтырғаныңыз анықталса, бұрынғыдай дәріхана жағалап жүрмей қойыңыздар. Барлық емханаларда, поликлиникаларда қажетті дәрмектер бар және сіздерге ақысыз беріледі. Атап айтқанда, аурудың асқындырмай алдын алуға жетті парацетамол, ибупрофен және басқа да сынды препараттарының аптаның соңына дейін еліміздегі барлық поликлиникаларға жеткізіледі. Аймақтарға жөнелту дәл қазір СК фармация компаниясының жүріп жатыр. Қазір КВИ жұқтырған 246 адамның жағдайы нашар және 69 науқастықы өте нашар деп бағаланып отыр. 70 науқастың өмірін өкпені жасанды желдету аппараты жалғап тұр. Соңғы бір тәулікте COVID-19 вирусын 741 адам жұқтырып, өкінішке орай 23-і қайтыс болған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынымы бойынша 1 тамыздан бастап, ол сізге белгілі коронавирустық инфекция және оған ұқсас белгілері бар пневмония деректерін статистика қатарына қостық. Осыдан кейін еліміз індеттің таратылу көрсеткіші бойынша әлемдік рейтингте бір сатыға ғана көтерілді. Бұған дейін біз 27-ші орында болсақ, қазір 26-ші орынға тұрақтадық. Бірақ бұл көрсеткіш
қарап, бұл көрсеткішті қарап, жігерді жақсартуға болмайды. Біз үшін ең маңыздысы күресті күшейтіп, жағдайды одан әрі жақсарту. Қабылданған шаралардың нәтижесінде қазір қолымызда жан-жақты сараланған мәліметтер бар. Бұл бізге болашаққа жоспар құрып, алдын ала дайындалуда мүмкіндік береді. Яғни, індеттің күзде күтілетін жаңа толқынына қарсы тұру үшін материалды және адами ресурстарды толығымен дайындауға жағдай жасалды. Осы жылдың 13 наурызынан бастап Қазақстанда коронавирустық инфекциямен 100 мыңға жуық адам ауырды. Оның 72,9% жазылып шықты. Әзиза Ғазезқызы, Нұр Сұлтан. Соңғы 14 күнде өңірде індеттің таралу қарқыны 1,4%-дан 0,9%-ға дейін қысқарды. Эпидемиологиялық ахуал әсіресе Ақсу, Ұйғыр және Талғар ауданында тұрақталғаны байқалады. Бұл туралы бүгін облыс әкімі аудан қалаларымен өткізген селекторлық жиында айтты. Амандық Баталов апта басында жауаптылар мен аудан әкімдерін жинап, індеттің болуы мүмкін екінші кезеңге дайындық бойынша бірқатар тапсырма берді. Жиында облыстағы эпидахуал жан-жақты сараланды. Дер кезінде қабылданған шаралар негізінде қазір өңірде жағдай тұрақталды. Жағдаяттық орталық жұмысының нәтижесі. Аудандардағы ауыр науқастар саны 27-ге дейін азайды. Ал Талдықорған қаласында 29 адамға жан-жақты көмек көрсетілуде. Соңғы аптада пневмониямен 198 адам ауруханаға түскен. Аудандар бойынша Сарқан, Қаратал, Панфилов, Көксуда жағдай мәз емес. Әсіресе банк, Қазпочта бөлімшелерінде санитарлық талап ескерілмеген. Нәтижесінде зейнеткерлер мен үлкен кісілерде індет жұқтырғандары анықталды. Жиында әкім коронавирустың екінші толқынына дайындықты қолға алуды тапсырды. Бұл бағытқа тиісті қаржы бөлінген, барлық ауруханалар оттек аппаратымен қамтамасыз ету қажет. Ал жаңадан салынып жатқан жұқпалы аурулар ауруханасына қажетті дәрігерлерді осы кезден жұмысқа алуды ойластыру. Осы орайда Амандық Баталов өңірдегі мониторинг топ жұмысын жандандыру қажет. Қазіргі кезде қанша ауруханаға оттегі аппараты қажеттігі жөнінде нақты ақпараттар керек. Оған қанша қаражат жұмсалуы тиіс. Ол үшін әрбір аудан қала әкімдері өз аумағындағы қай аурухананы таңдайтыны, жұмыстардың қашан басталып, аяқталатынын нақты білулері тиіс. Жиында талқыланған тағы бір мәселе жаңа оқу жылына дайындық. Облыста 426 мың астам оқушы бар. Биыл қашықтан оқу форматында 306 мың аса оқушы интернет, тағы 84 683-ші отандық арналар арқылы, ал 7509 оқушы штаттық режимде білім алады. Аз қамтылған көпбалалы жағдайы төмен отбасылар үшін 1 қыркүйекке дейін 20 мың компьютер сатып алынады. Мектептерде ашылған кезекші сыныптар бойынша бүгінге 27621 атана өтініш беріп. Олар талап бойынша сыйымдылығы 15 адамдық кабинетте оқытылады. Тағы бір жаңалық жаңа оқу жылында Қарасай, Жамбыл, Көксу, Кербұлақ ауданында 6 мектеп қолданысқа беріледі. Тағы 2 мектеп жаңа жылға дейін салынып бітеді. Ал 8 мектеп келесі жылы қолданысқа берілмек. Жаңа оқу жылына мұғалімдер 100% дайын, компьютермен толықтай қамтамасыз етілген. Ал шалғайдағы елді мекендерде тасымалдап оқитын балалар үшін 71 автобустар сатып алынады. Бүгінде 61 алынды. Тағы 10-ы жақын арада келеді. Колледж студенттері де қашықтан оқуға дайын. 76 колледжде 28 мыңнан аса студент оқиды. Жалпы білім саласында 32 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Оның 4-еуі жатақхана. Қаратал ауданы мен Талдықорған қаласында салынып жатқан студенттер үйі жаңа жылға дейін пайдалануға беріледі. Облыс әкімі құрылыстағы жұмыстарды тиянақты әрі уақытылы атқару қажеттігін айтты. Жеделдетеміз деп сапаны естен шығармауларын тапсырды. Кезек күтірмес тағы бір шаруа қысқы жылыту маусымына дайындық, газдандыру мәселесі. Әкім әрбір әлеуметтік нысанда кемінде 2 айлық қор болуы, тұрғындар отынмен мерзімде қамтылуы қажеттігін айтты. Бүгінге 144 елді мекен табиғи газға қосылған. Жыл соңына дейін аудан орталықтары Сарыөзек, Бақанас ауылдары мен Талғар ауданындағы Ақтас, Ақтала елді мекендеріне көгілдір отын жеткізіледі. Біз бүгін өзекті деген мәселелерді қарадық. Кезгелген аудан қала әкімі жұмысты жан-жақты ұйымдастырып, бірде бір позицияны естен шығармауларыңыз қажет. Тағы да қайталап айтамын. 18 тамыздан бастап барлық шағын және орта бизнес өкілдері жұмысқа кірісулері қажет. Ол үшін мониторингтік топ осы кезден бастап кәсіпорындардың тиісті санитарлық талаптарды сақтауына мониторинг жасап, тиісті рұқсат қағаздарын беруі тиіс. Мониторинг қорытындысы бойынша рұқсаттары бар кәсіпорындар ғана 18 тамыздан бастап жұмыс
істейтін болады. Бұл мәселдерге мемлекет башысы да, үкіметте көп көңіл бөліп отыр. Әр ауданда кемінде 150-200-ге жуық кәсіпкерлік нысан бар. Карантиннен кейін олардың жағдайы қалай болады? Істерін бастап кетуге рұқсат бар ма, жоқ па, дайын ба? Осыны қарастыруларыңыз керек. Жыл соңына дейін аудан орталықтары Сарыөзек, Бақанас ауылдары мен Талғар ауданындағы Ақтас, Ақтала елді мекендеріне көгілдір отын жеткізілмек. Текелі қаласында қараша айында газ құрылысы жүргізіледі. Кабжат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста коронавирус тізгінделіп, жұқтыру деңгейі азайды. Эпиджағдайдың жақсаруына байланысты Талдықорғанда екі провизорлық орталық жабылды. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Өмірзақ Ниязбеков стационарларды кезең-кезеңмен консервациялау басталғанын мәлімдеді. Айтуынша, енді облыс орталығындағы әскери госпитальда ашылған провизорлық орталық жабылып, мекеме қалыпты жұмысын бастамақ. Сонымен қатар, аймақтық тері венерологиялық диспансерде жоспарлы түрде науқастарды қабылдайтын болады. Өңірдегі стационарлар жүктемесінің төмендеуіне байланысты инфекциялық төсек саны 520-дан 490 орынға, провизорлық төсек саны 3560-дан 2541 орынға дейін қысқартылған. Айта кетейік, бүгінде аймақ аумағында ашылған провизорлық орталықтарда 1043 адам ем қабылдап жатыр. Осы уақытқа дейін дәрігерлер 4048 жетісулықты емдеп қатарға қосқан. Абай күндегі тұсаукесер мерекеге орай Талдықорғанда адамзаттың абай атты жыр жинағының тұсауы кесілді. Игі іс облыс әкімінің қолдауымен жүзеге асты. Кітапқа жетісулық жас ақындардың өлең жырлары топтастырылған. Яғни 100 шырайлы шығармамен арнаулар енген. Жалпы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай 1 қаңтар мен наурыз айы аралығында Абайға арнау атты облыстық жыр мүшайрасы өткізілген. Байқауға жетісу өңірінен 200-ге тарта ақын жазушы қатысып, 100 ақынның өлеңі кітапқа енгізілді. Тек жинақтың 500 данасы ұлы ойшыл туған жер Шығыс Қазақстан өңіріне сый ретінде табысталады. Бұл кітап Абайға арналған мүшайраға болғаннан кейін Абайдың болмысын ашу, Абайдың адамзатқа қалдырған мол мұрасының мәнін ашу, ақындар өздерінің жүректерінен шыққан ақ сезімдерін Абайдың болмысын әлдилеп оқырмандарға тартты ғой. Демек, мұнарада мұқты ақындардың, мұқтының ішінде мұқтылардың ең бір шұрайлы шығармалары тартылды. Демек, мұна кітапты ашықпасаңыз, бір өлеңнен бір өлең сізді тартып отырады. Бір өлеңнен бір өлең дәмді болып отырады. Міне осымен қызықты, осымен мәңгілік бұл кітап. Бүгін осы облысымызда, Талдықорған қаласында 30-ға жуық үлкен ірі мерекелік шара осы Абай күніне арналып өткізіліп жатыр. Бүгін осы көркем сурет галереясында 30-ға жуық суретшілердің Абайға арналған Абай бейнесі байқауы өтті. Жерде әр суретші жаңа Абайдың бейнесін өзін көзқарасымен салып, тамашалап бізге көрсетті. Абайды танытқан жетісулықтар осы атаумен рухани жаңғыру орталығында республикалық онлайн конференция ұйымдастырылды. Шараға еліміздің түкпір-түкпірінен ғалымдар қатысып, абайтану ғылымындағы жетісулықтар жайлы сөз қозғады. Абайтану ғылымында ақын Сара, Әлия Жансүгіров, Сатылған Сапатаевтың еңбектері жайлы дерек сирек кездеседі дейді мамандар. Олардың айтуынша 1914 жылы Мәскеуде жарық көрген Әл Шахарият кітабы қолдарына түскен. Оның ішінде қазақтың тұңғыш агрономы Сатылған Сапатаевтың Хакім Абайдың жаз өлеңін тұңғыш орыс тіліне аударып танытқандығы дәлелденген. Бұл кісі 1921 жылы советтік биліктің қуғындалуына ұшырап атылып кеткеннен кейін еңбегі де аты жөні де өшкен. Міне тәуелсіздік жариялық кезең бізге абайтану ғылымының бастауында тұрған тұлғаның еңбегін тануға мүмкіндік беріп ашып отыр. Осы жаңалықты бөлісіп қуанышып отырмыз. Алдағы уақытта біздің мекеменің ұйымдастыруымен Абайға арналған үлкен жобалық кітап шығады. Бұл да абайтануға қосылып отырған үлес. Сондықтан Абайдың тұлғасы, болмысы халықпен бірге жасай береді деп ойлаймын. Абайтану ғылымы күннен күнге жаңарып келе жатыр. Өйткені алаш заманындағы, совет заманындағы ақтаңдақтар енді-енді ашылып жатыр. Абай қазақ және әлем әдебиетінің алтын көпірі, себебі ол шығыс және батыс әдебиетіндегі ғұламалардың еңбектерін сүзіп, қажеттісін қазақ санасына бейімдеп тәржімалады. Осылайша қазақ халқы әлем әдебиетіндегі ірі тұлғалардың шығармасымен Абай арқылы танысты.
штық қылыш қайрасып, ширатып мұртын шайнасып, ашулы солдат қыстықты. Бұл Лермонтовтың «Скажи-ка, дядя, ведь не даром» деп басталатын Бородиносының үзіндісі, аударған Абай Құнанбайұлы. Хәкімнің еңбегін зерттеушілер әлем әдебиетін қазақшалауды ақын 1882 жылы дәл осы жырдан бастаған дейді. Абай әлем қазынасынан 56 шығарманы тәржімалап, қазаққа аманат етіпті. Абай Құнанбайұлына Лермонтов шығармашылығы ерекше әсер еткенін аудармаларынан байқауға болады. Ақын мұрасындағы 30-ға жуық аударма Михаил Юрьевичтен алынған. Қанжар, жартас, дұға, жалау секілді дүниелер арасында Гетенің қараңғы түнде тау қалғыбы да бар. Неміс шайырының қысқа да ойлы жырын Лермонтов өзінше, Абай өзінше өрнектеген. Сезімге бөленіп, шабыт шақырып, осы өлеңді қазақ тіліне жолма-жол аударады. Аударғанда қазақы болмыс, қазақы ой, қазақы сүрет көз алдыңа елестейді. Алғашқы жолдарында, мысалы, үш буын, одан кейінгі келесі бунақ санына келетін болсақ, төрт бунақтан тұрды, мысалы. Содан кейін рифмаға келетін болсақ, мысалы, ямбы, хари жөнінен келген бунақтың аудармасы өте жақсы арифметикалық бунақ санына дәл келіп отыр. Талап қатарға мән беретін болатын болсақ, бұл жердегі басты дүние құлаққа тос естілмейді, өте сүйкімді естіледі. Абай аудармаларының 10-шы Крыловтан, ал Пушкиннің Евгений Онегин романын ол 8 үзіндіге бөліп аударыпты. Оларға Онегиннің сипаты, Татьянаның сөзі, Онегиннің Татьянаға жауабы деген атау берген. Пушкиннің 8 тараудан тұратын көн шығармасы ғой, өлеңмен жазылған романы. Соны Абай 8 бөлік өлеңмен аударған, оның ішінен тек қана сюжетінде Татьяна мен Онегиннің арасындағы ғашықтық, махаббат мәселесін ғана алған. Ол біздің қазақтың қыздарының арасында ұяңдық көп, ол жақсы қасиетіміз ғой енді. Өз пікірлерін, ішкі ойларын сол кезеңде жаңағы ашық айта алмайды, өзінің мысалы жігітке деген көңілін білдіре алмайды. Сондықтан бір үлгі тұтып жазғаны, әрине бұл өлеңді аударғанда бүгінгі күні біз оны аударма деп емес, нәзиралық шығарма деп қараймыз. Абай мен Лермонтов үндестігіне үйлескен үшінші тұлға Байрон. Лермонтов бұл ақынның тек үш өлеңін ғана аударып үлгеріпті. Абай соның бірі еврей күйін ғана тәжірмалаған. Бұл жырдың ағылшынша атауы «Менің жаным мұңайды, асығыңыз әнші». Оны хәкім «Көңілім менің қараңғы, бұл ақын» деп аударған. Абай да қазақ даласының, қазақ мінезінің, қазақ менталитетінің көптеген кемшіліктерін сынады ғой. Енді ол жаны ашып, қабырғасы қайса отырып сынады. Халқын ұлтын сүйгендіктен сынады. Жаңағы сүйесің, жүрек күйесің дейді Абай. Сол шындығында ішкі мынау көздің жасы жүректің қанменен ерітуге болмайды ішкімізді дейді. Сол ішкімізді еріту керек болды. Абай болмысына Еуропа әдебиетінің ықпалы болған анық. Аудармаларын екшеп, хәкім батысты бағыт еткен деп ойлауға болмайды. Себебі оның шығармашылығының бастауы шығыс ой тұжырымы. Соның қайнар көзі болған шығыстың жеті жұлдызы. Сағди, Бируни, Низамилердің озық ойын екшеп өз еңбектеріне үндестірген. Шығыс пен Еуропаның бар маржаны тергендегі басты мақсаты қазақтың болмысын толықтыру. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Ұлт ақынын ұлықтау облыстық Нұр Отан партиясы филиалында ұлы тұлға өлеңдерінің онлайн мүшәресі өтті. Мерекелік жиында ақын өлеңдері оқылып, әндері шырқалды. Бұл жолғы кешке Талдықорған әуендері ансамблінің мүшелері қатысты. Жергілікті өнерпаздар біртуар тұлғаның 8 аяқ, әсемпаз болма әрнеге, айттым сәлем ғаламқас, көзімнің қарасы сынды әндерін орындады. Сондай ақ жас ақын Мәдина Тұрдақын хәкім Абайға арналған өз туындысын оқыды. Хәкім Абайдың 175 жылдығы. Осы 175 жылдыққа орай Нұр Отан партиясы бұл атаулы жылды мүмкіндігінше шаралармен қамтып, шаралар өткізіп жатырмыз. Осы көктемде жылдың басында біз Абай оқуларынан жас отан арасында байқаулар өткізгенбіз. Сол байқаудың қорытындысымен біздің жас абайтанушыларымыз өздерінің өнерлерін көрсетіп, жақсы нәтиже көрсеткен. Абайға құрмет, ұрпақ парызы. Талдықорғанда жас дизайнерлер Абай мұралын салып бастады. Ұлы ақын портреті бірнеше күннен кейін толық аяқталмақ.
Енді Қаратал шағын ауданының өз абайы болады. Ұлы ақынның өзі сынды биік, көркем, кемеңгер. Заңғар ақын суреті Зәулім үй қабырғасында салынып жатыр. Эскиз авторы Еркеғали Иманғали. Суретшінің айтуынша, тек нобайын сызуға екі аптадай уақыт кеткен. Контурларын жасап, 3 сағаттай уақыт кетті. Түнде проектордан қосып контурларын жасадық. Тағы 1-7 уақыт жұмыс бар. Бояғанымыз бар, бәрі бар, әлі жазуын жазамыз астына. Өзімізге ұнайды ол жұмыс. Ол соған тұрады деп ойлаймын, өйткені ертең бұл тарихта қалатын дүние, тарихты дәріптеу бұл біріншіден бұл өнер. Абай бейнесі толығымен салынып біту үшін бір аптаға жуық уақыт кетеді екен. Ал толыққанды бояуына 100 құтыдан астам бояу жұмсалады. Жалпы бұл мурал жас суретшінің қос көмекшісімен бірлесіп жасап жатқан Талдықорғандағы екінші ірі жобасы. Жас суретші бұған дейін коронавирус індетімен күресіп жатқан дәрігерлерге арнап мурал салған. Оған дейін бірнеше граффити салғанымен облыс орталығындағы алғашқы жұмыстарын бастап жатыр. Көп деген білім береді, кемеңгері деп айтамыз енді Абай. Олы бір туар, бір тұлға. Қайтып қазақ енді Абай тумайды шығар, туатында шығар бәлкім. Енді өте жастарға жақсы деп ойлаймыз енді. Ойшыл философ ғұламаларымыздың жаңағы суреттерін, мүсіндерін, олардың айтылған терең ойлы сөздерін көшеміздің, ғимараттарымыздың әр жеріне жазып қойсақ артық болмайды. Оған қарап, біздің жастарымыз бой түзейді деп есептеймін өзім. Талдықорғанда мұндай мурал салуды жас дизайнер ұзақ уақыт қарастырады. Артынша облыстық рухани жаңғыру орталығынан қолдау тауып, өткен апталарда жұмысқа кірісіп кеткен. Жұмыстарына еш ақы алмайды, тек облыс орталығының гүлденуіне септігімізді тигізсек болғанын дейді. Бұл жаңағы дизайнерлердің өздерінің ұсыныстары Абай атамызды, Әл-Фараби атамыздың мұраларын дәріптеу, сақтау мақсатында осындай мұралдарды салып берейік деді. Оларға ешқандай ақы төлеп нетіп жатқан жоқ, біз тек қана техникалық жабдықтармен ғана қамтамасыз етіп отырмыз. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Абайды дәріптеуге арналған тағы бір шара Есік қаласында өтті. Онда суретші Дәулетбек Бектемиров арда ақынның мүсінін жасап, балаларға шеберлік сағатын өткізді. Ал балалар, биыл атамыз Абайдың 175 жылдық мерейтойы өтіп жатыр өздеріңіздер. Сол мерейтойға байланысты мен сендерге атамыздың бюстін, портретін жасап, пластилиннен соны көрсетіп беремін. Мүсінші Дәулетбек Бектемиров бірнеше жылдан бері мүсін ескерткіш түрлерін жасаумен айналысып келеді. Бүгінде Есік мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейіне келген балаларға мүсін жасаудың қыр-сырын айтты. Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай хәкім бейнесі бейнеленген мүсін жасап бастады. Ал енді жаңағы мүсінді жасап алғаннан кейін біз оның қалыпын алдық. Бұл қалыпты қалыңдығын 1 сантиметрдей қылып, 2 сантиметр қылып аламыз. Енді міне мынаны жинаймыз енді. Шебердің шеберлік сағатына қатысқан балаларда құр келмепті. Әрқайсысы өз өнерлерін көрсетіп, ұлы ақын өлеңдерін оқып берді. Адам затқа не керек? Сүймек, сезбек, кәйемек. Мен боламын демеңдер. Өлсе өлер, табиғат, адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен, менікінің айрылғаны өлді деп ат қойыпты, өңге білмес. Хәкім Абай алаш жұртының руханияты мен мәдениетінің символы іспеттес тұлға. Ол ақынның шығармалары ғасырлар өтсе де өзінің өзектілігімен мән мазмұнын жойған жоқ. Абай күллі адамзат игілігі. Оның поэзиясы махаббат пен даналықтың поэзиясы. Сол себепті де қазақ елі осындай ұлы тұлғасымен мақтанады. Рахат Рахымжанов, Жетісу арнасы. Өзгеде жаңалықтар. Қазына қаражаты тиімді игерілуі тиіс. Биыл Қаратал ауданында жол жөндеу жұмыстарына бюджеттен 1 миллиард 260 миллион теңге бөлінген. Қаржы қалай игеріліп жатыр, жолдардың сапасы қандай? Осы мақсатта облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторингтік тобы арнайы жолға шықты. Бұл Үштөбе қаласындағы Төлеби көшесі. Ұзындығы 1 шақырымнан асады. Осыдан 2 жыл бұрын мердігер компания Алмазем жеке шаруашылық серіктестігі күрделі жөндеуді қолға алған, істерін аяқсыз қалдырды. Нәтижесі мынау: әр жері үй орнында ойылған, тас емес қара жол іспетті. Жүрген көлік те, жаяу жүргінші де шаңға көміледі. Тұрғындар шағымына құлақ асқан жергілікті билік мердігер компанияны шүрет сотқа берген. Тиісінше сот шешім шығарғанмен жауапты тарап сот талабын орындамаған. Аударған ақшаға
туа алмас ем, жұмысты жалғастырған жоқ, жұмысты тастап кеткен, қараша айынан бастап. Келісім шарт 2018-дің 31-не дейін, 1990-ның 31-не дейін орындау керек болатын, аяқтау керек болатын. Бірақ орындалмаған, аяқсыз қалды. Қазіргі таңда көріп отырсыздар, жол бұрынғы салған жағаны гравийный жұмыстар дейміз ғой, сол апевет салынған 2018-де. Қазір соның өзі жоқ қазір. Бұл капитальный ремонт күрделі жөнде жұмыста. Бұл жерде свет жарығы орнатылу керек болатын. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг тобы бірнеше көшені аралады. Жол сапасын көріп, жүргізіліп жатқан құрылыс жұмыстарын бақылады. Жалпы Қаратал ауданында жол құрылысы қарқынды жүруде. Биыл бұл бағытта 1 миллиард 260 миллион теңге бөлініпті. Оның 895 миллион теңгесі жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 28 жобаға бағытталған. Жалпы аудан бойынша бізде жол картасымен 28 көше жасалу керек. Оған 28 көшеге бізде 3 мердігер анықталған болатын. Бүгінгі күнге дейін бізде аудан бойынша жолды салу үшін негізін барлығын жасап салып жатыр. Ауылдың ішіндегі, елді мекендердің ішіндегі көшелерді асфальттауға байланысты біздің ауданның күнде бақылауында ұстап отырмыз. Техникалық надзорды да авторский надзормен бірге жүріп қарап жүрміз. Биыл аудан орталығындағы 162 көшенің 8-іне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 9-ы ағымдағы жөндеуден өтеді. Тағы 8 көшеге қиыршық тас төселіп, 34-іне жол белгілері қойылады. Тексеру нәтижесінде бірнеше кемшіліктер анықталды. Яғни шұңқырлар, тиісті жол белгілерінің орнатылмауы. Осыған байланысты лауазымды тұлғаларға тиісті ұйғарым берілді. Анықталған кемшіліктерді жою бойынша. Басты мақсатымыз осы сапалы жол жобасының аясында осындай құрылыс жасалып жатқан жерлерге алдын алу барып шаралар жүргізу. Осы жол сапасы қалай салынып жатқан себептерін көру, заң бұзушылықтары орын алып жатқан жағдайда тез арада соны көрсетіп, соны жоюға арналған жобаның кеңсесінің мақсаты басты сода. Егер де кемшіліктер орындамаған жағдайда біздің тарапымыздан, біздің қызметкерлерімізден басқа шаралар қолданылатын заң шеңберінде. Бұл мониторинг тобының облыста тексеріс жұмыстарын жүргізген 7-ші ауданы. Алдағы уақытта Еңбекші Қазақ, Кеген, Райымбек аудандарына барып, жол сапасы мен қазынадан бөлінген қаржының игерілгенін тексермек. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Құрылысшы мәртебесі қашанда жоғары. Олардың елеулі еңбегінің арқасында көптеген зәулім сарайлар салынып, жер беті гүлдене құлпыруда. Талдықорған қаласында бой көтеріп келе жатқан жаңа нысандар соның дәлелі. Құрылысшылар мамандығы елімізде ең қажетті де күрделі мамандық, ал олардың қажырлы еңбегі әрқашанда құрметке лайық. Бұл Нұршапағат құрылыс компаниясының ағаш өндірістік сехі. Мұнда жұмысшылар есік, орындық сынды заттар жасаумен айналысады. Жеке шаруашылық серіктестігінің пластик терзе, темір қоршаулар шығаратын орындары да бар. Бұл шеберхананың жұмыс деп келе жатқанына 10 жыл. Аталған компанияны Қазақстанның құрметті құрылысшысы Қайрат Керейіп басқарады. Құрылыстағы ең маңызды іс ол жасаған дүниенің сапалы шығуы дейді өз ісінің шебері. Құрылыстың сапасына қатты көңіл аударамыз. Себебі біз әрбір салған объектімізде 2 жыл деп қағазбен айтылады гарантия деп. 2 жылдан кейін, 4 жылдан кейін оның егер төбесі шығып кететін болса, біз барлық міндетті түрде барып, біз оны жасап беруге міндеттіміз. Қандай жағдай болса да, егер біздің кінәмізден болып жататын болса. Біз қазір жұмысты пайдаланған кезде ешқашан да Қытайдың арматурасын пайдаланбаймыз. Тек қана өзіміздің компанияларымыз бар. Инистил деген бар, Шериф Металл деген бар Алматыда. Осы темір сататын сертификаты бар Россияның арматурасы. Қайрат Керейев құрылыс саласында 30 жылдан астам уақыт еңбек етіп келеді. Ол ең алғаш өз ісін 2006 жылы 3 адаммен бастады. 14 жылда 700-ден астам қызметкері бар үлкен компанияны құрды. Оның басшылығымен білім беру, денсаулық сақтау және мәдениет саласындағы көптеген нысандар салынды. Осы жылдар ішінде Қайрат Керейев қызметкерлерімен бірлесе 15 жаңа мектеп, ауруханалар мен жалға берілетін тұрғын үйдің іргетасын қалаған. Жаңалық ауылындағы саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу мұражайы мен Талдықорған әуежайы да осы кәсіби шебердің қолтаңбасы. Осы аэропорттың құрылысында біз енді осы Алматы облысының әкімі Амандық Ғабасұлына көп былайша тәжірибе алдық. Бұл жерде біз мынау екі гараж салдық, сосын кейін административный зданияларын салдық жаңағы мамандарына. Қазір өздеріңіз білесіздер, ол жылуы да жақсы қазір. Ішінде барлық осы соңғы технологияға жасалған барлық
кондиционирование дейді, барлық қарастырылғаны жерде. Құрыш білекті құрылышшының мақсат айқын, пайда ойламай, ар ойлау керектігін айтады. Артынан ерген құрылышшы шәкірттерін адал қызмет қылуға шақырады. Өзі де аймақ басшысы Амандық Баталовты ұстаз тұтып, әр бастамасына қолдау танытудан таңған емес. Медет Жұмабай, Айнұр Мейірханова, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, мерейлі күнмен баршаңызды құттықтаймыз. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.